Мен 2025 жылы қолданылған бұл M1 Pro процессорындегі MacBook Pro сатып алдым. Сенім мақталды ма? Әлде ақшам босқа кетті ме? Сол туралы мен сендерге осы видеода барлығын айтып беремін. Қалай таңдау керек және қандай қателіктерден аулақ болу керек. Және ең бастысы 2025 жылы бұл қолданылған MacBook сатып алу дұрыс шешім болғаны болмағаны жайлы өз тәжірибемді айтатын боламын. Оқиға былай, менің өзімнің бұрынғы MacBook'ым болды. 13 дюймдегі 2017 жылғы iCore 3 процессормен. Ол MacBook қазіргі уақытта әлсіздеу және көп монтажды көтере бермейді. Ал менде жұмысыммен байланысты тез арада көп видеоны монтаждау керек болды. Солай жаңа MacBook алуға шешім қабылдадым. Бірақ менде екі жол болды. Біріншісі көп жағдайда кездесетін Каспи арқылы рассрочкаға ең мықты жаңа MacBook'ты алу. Екіншісі менің жағдайымдағыдай қалтаңдағы бар ақшаға жететін бұл MacBook алу. Бұл техника алу деген бір лотерея сияқты ғой, бап шаба ма или бақ шаба ма дегендей. Бірақ мен тек өзімнің ақшам жететін бұл болсын MacBook алуда шешім қабылдадым. Өйткені жаңа процессордегі MacBook'тар әрине өте мықты және сол мықтылығына қарай бағалары да өте мықты. Бірақ салыстыра келе мен де сіздер сияқты қарапайым адам болып YouTube'қа кіріп, зерттеп, қарастырып, барлығын зерттегеннен кейін M1 Pro процессорының күш-қуаты қазіргі қиын деңгейдегі монтаждарды көтере алатынына көзім жетті. Сондықтан осындай ақпараттарды жинастырып, мен бұл MacBook Pro алу арқылы 300 теңгемді үнемдедім. Өйткені дәл осы M1 Pro процессордегі MacBook Каспиде жаңасы 900 теңге тұрады. Ал мен оны 600 теңгеге алдым. Бірақ ол болды үнемдейді екенім деп кез келген бірінші объявлениеге кіріп сатып ала салу деген сөз емес. Өйткені техникаға келген кезде аса сақ болу керек. Сырт келбеті әдемі болып, және сатушының сөзіне қарап, ой, қолданған жоқпын. Ой, маған тез ақша керек болып жатыр, сатып жатырмын. Идеальный состояние дегенге сеніп қалып сатып алу деген ол ақымақтық. Ең жақсы және өзім қолданған лайфхак ол өзіңіз танитын сенімді адамнан сатып алу. Біріншіден ол сізді алдамайды. Екіншіден таныс болғаннан кейін ол сізге кішкене скидка жасауы мүмкін. Және оған қоса интернет арқылы сатып алып, сізді ақшаға лақтырып кетпейтініне сенімді боласыз. Өйткені басқа бөтен сатып алушының мақсаты тезірек сату керек болғаннан кейін бәлкім ол сізге проблемаларын айтпауы мүмкін. Әрине, 5 саусақ бірдей емес. Бірақ адал адамдарға кездесу қазіргі таңда өте қиын. Сондықтан барынша танысыңыздан алсаңыз да, бөтен адамнан алсаңыз да жақсылап тексеріп, бәрін қадағалап, зерттеп алғаннан кейін барып ақшасын беріп сатып алыңыз. Бірнеше уақыт өткен соң ол техниканың бұзылуына морально және ақшалай да дайын болу керек. Ой, ну неге ты сразу так айтасың, неге? Өйткені қанша дегенмен техниканың аты техника және көп уақыт қолданылған. Қысқасы ол MacBook'ты сатып алдым, өзімнің ойымдағыдай көңілімнен шықты. Қанша бірнеше жылға ескі болғанымен қиын монтаждар мен ауыр файлдарды жақсы көтереді. Және басты бір артықшылықтардың бірі 16 дюймді монтаж істеуге ыңғайлы және ішіндегі қондырғыларда желдеткіш орнатқан. Сол арқылы қиын монтаж кезінде қатты қызбайды. Бірақ ескере кететін жайт, бұл MacBook'ты тасып жүру, үйге апару, жұмысқа апару, сумкаға асып алып жүру әжептәуір салмақ болады. Өйткені менің өзімнің бұрынғы жеңіл MacBook'ымнан осы MacBook'қа көшкен кезде айтарлықтай айырмашылығын көрдім. Алар алдында бүкіл жерін тексеріп алдым. Ең бастысы экранын, ешқандай сынық жоқ, трещина жоқ. Содан кейін өзінің жалпы корпусында сызықтар жоқ, үлкен тесіктер жоқ, ойықтар жоқ екенін қарап алдым. Өйткені үлкен ойықтар болған болса, ол қатты соққы алған деген сөз. Ал қатты соққы алса, ол ішіндегі системасына тиіп, процессорына әсер етіп, кейін жұмыс істеуінде ақау болуы мүмкін деген сөз. Бірақ бұл ноутбукты сатып алғанда 2 жыл болғандықтан кейін батарейкасының емкості 80% болды. Бірақ рынокты вообще зерттеп қараған кезде ол 2 жыл жұмыстан кейінгі қалыпты жағдай екен. Және ол 80% емкостімен де кейін маған ұзақ қызмет ете алады. Сатып алғаннан кейін өзім тез істеу керек монтаждарын істедім. Оның ішінде курс, оның ішінде Қытайға барып келген бизнес тур бар, оның ішінде басқа да қиын видеомонтаждар болды. Осыған дейін әлсіз ноутбуктарда, әлсіз компьютерлерде монтаж жасаған адам ретінде мен рахат алдым. Мен ләззат алдым. Мен вообще шаршаған жоқпын. Мен жасай бергім келді, монтаж жасай бергім келді. Әрине көп сағаттан кейін, 10 сағаттан кейін шаршайсың, бірақ аналар сияқты емес, нервің ауырмайды, жүйкең қозбайды. На расслабоне, слегка жасап отырасың. Осының алдындағы ноутбугымды 100% зарядтағаннан кейін монтаж жасасаң немесе басқа заттарды қолдансаң тез отырып қалады. Ал бұл MacBook өзі де батарейка көлемі де үлкен болғаннан кейін ұзақ уақытқа шыдайды екен. 100%-ке толтырып монтаж жасап, білмеймін, ұзақ уақыт отыра аламын. Шыны керек санап көрмеппін, бірақ маған толықтай ұзақ уақытқа жетеді. Енді монтаждағаннан кейін бұл қызып кете ме, қызып кетпей ме, сол қызық болды. Оған қоса рендер істеген кезде, қиын эффекттер қолданған кезде шуы көп бола ма, сол да маған үлкен сұрақ болды. Бірақ монтаж жасап отқан кезде
рендер істеген кезде қатты қызғанда жоқ, кішкене ғана слегка қызады, бірақ шуылуда қатты көп емес. Маған дейін ұстаған адам сыртына царапина болмаса, ештеңе салмаса да, одан кейін царапина қалса да, мен сонда да сыртына пиндодан алып, мындай әдемі наклейка жабыстырдым, артына да, алдына да, ішіне де, короче. Енді осыған дейін царапина болды, енді кішкентай. Бұдан кейін де өршіп кетпесін, қатты царапина болмасын деп, және әдемілік дизайн үшін осы наклейканы істеп қойдым. Так, бұл MacBook'та бір ыңғайсыз жағдайлардың бірі, негізгі клавиатурасында орысша және қазақша әріптер жоқ. Сондықтан бұлай әріптер жазған кезде сіз шатасып кетіп басқа әріптер жазып қоюыңыз мүмкін. Сол жағынан енді кішкене ыңғайсыздау. Бірақ бұл қиындықтың да бірнеше шешімі бар. Бірінші шешімі осындай бір резинка сияқты, сыртында осындай тоже клавиатуралардың әріптері жазылған резинка. Бұл резинканы осылай клавиатураның үстіне қоя саласыз и тоже ыңғайлы және түсінікті. Мен бұны пиндодан алған шығармын, қаптап отыр. Қарасаңыз десеңіз осылай жазсаңыз, фотосын салсаңыз тауып береді. Бірақ бір байқағаным осы резинкалардың бір ыңғайсыз және қиын жерлері шаң жинайды. Және сіз қолданған кезде бұны бір қоясыз, сосын алмайсыз ғой. Егер де сіздің экраныңызды қорғайтын қосымша стекло болмаса, экранды жапқан кезде бұл резинка кішкене болсын орын алғандықтан, MacBook'тың экранында осы резинканың іздері қалып қояды екен. Мен сатып алып қолданғанға дейін осы резинка осы жерде тұрды және сыртында стекло болған жоқ. Соның кесірінен осы мониторында осы резинканың іздері қалып қойды. Және бір байқағаным, осы қалған ізді сіз оңайлықпен кетіре алмайсыз. Как-то салфеткамен бірсем сүртіп әзер кетіргендей болдым. Және кейін ондай жағдай болмас үшін сыртына дополнительный стекло заказ беріп жабыстырдым. Енді сіз бұндай техниканы қаншама ақшаға алғаннан кейін ұзақ уақыт шыдасын, ұзақ уақыт шыдағаннан кейін де ешқандай царапина, бұзылусыз кейін сатсам деп те барынша қорғап тазалықта ұстағанымыз дұрыс. Қорытындылай келе, менің ойымша, егер де бұл техника алатын кезде тиянақты, қарап, асықпай, қадағалап алатын болсаңыз, баға жағынан өте тиімді. Ал сен өзің талабыңа сай қандай MacBook таңдар едің? Пікірге жазып кет. Сонымен бұл видео пайдалы болған болса, лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпа. Келесі қызықты видеоларда кездескенше.